Оқ-дәрілерді жою жұмыстары кезіндегі дыбыстың қатты шығуына бұлттың жерге жақын орналасуы себеп болыпты. Арыс қаласы әкімдігінің өкілдері осылай деп отыр. Айта кетейік, бүгін таңғы сағат 8:40 шамасында Арыс жұртшылығы белгісіз жарылыс дауысын естіген. Үрейленген тұрғындардың кейбірі киім-кешектерін жинап қаладан қаша жөнеліпті. Ал бүгінгісі әдеттегіден өзгеше, себебі прям халықты жаңағы шошындырды, үрейлендірді, себебі барлығы киімдерін жинап, уже қашып кеткендер де бар. Қалаға қарай көшеге шықсам, уже машиналарын оталдырып, уже адамдар кетіп жатқан жайты болды бүгін сондай. Білмеймін енді бұл қашанға дейін жалғасады. Әкімдіктің тарапынан ешқандай ескерту болған жоқ. Біз өзіміз жаңағы таныстар арқылы сұрастыру барысында сол кезде ғана біз жаңағы өздері жарып жатыр екендігін біз білдік. Ал әкімдік өкілдері оқ-дәрілерді жою жұмыстары наурыз айынан бері жалғасып келеді дейді. Қаладан 70 шақырым жерде орналасқан арнайы полигонда залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі екен. Алайда оқ-дәрілердің арасында тасымалдауға болмайтындары да бар. Сондықтан бүгінгі жою жұмыстары әскери бөлімде өткізіліпті. Бұл жұмыстардың жақын маңдағы тұрғындарға ешқандай зияны жоқ деп сендіріп бақты ақжағалар. Ал дыбыстың қатты шығуына көктегі ақ бұлттар кінәлі дейді жауаптылар. Бүгін күн өте бұлт болды. Аталған бұлт болды. Сондықтан ауаға күнделікті қолданыстағы жүргізілген жарылыс барысында ауаға бірден жарылыстың дауысы қатты тарамай, жан жаққа тарауынан күнделікті жүргізілген жарылыстан сәл қаттырақ естілді деген хабарламасын назарларыңызға алуға сұранамыз.